Кішігірім қала Ақсудың экономикасында шағын және орта бизнес жетекші орынға шыға бастады. 2013 жылдан бастап бұл саланы дамытуға 450 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінді. Өнім шығаратын жаңа нысандар ашқан кәсіпкерлерге 20 миллион теңге көлемінде мемлекеттік гранттар берілді. Қаламқас Әленова бизнеске осыдан 4 жыл бұрын ғана келді. Оған дейін балабақшада тәрбиеші болып жұмыс істеген. Қазіргі уақытта тігін цехын ашып 20 адамға жұмыс берді. Тұрақты еңбекақысы бар. Көп жылдан бері үйреніп қалған бюджеттік мекемеден кете салу оңай болған жоқ. Елбасынан 2012-2020 жылдары аралығында шағын қалаларды дамыту жөніндегі бағдарламасы себеп болды дейді ол. 2010 жылдан бастап осы нені тігін цехын аштым. Сол қыздар, сол кезде келген қыздар түгелдей істеп жатырмыз. Ұжымым тұрақты, ешкім кеткен жоқ. Жұмысқа алғаш қабылданғандардың бірі Бәну Алғашбаева. Қатардағы тігінші болып бастаған ол бүгін цех меңгерушісі, сән үлгілері және киім пішудің қысқа мерзімдік курстарына жиі барып тұрады. Басында біз бастағанда біраз нелер болды. Қазір біз жақсы жолға түсіп кеттік уже. Заказымыз көп бізде болып тұрады. Осылай орындап жатырмыз. Келешекте де осылай жалғаса береді деген сенімдімін. Біз зарплаталарымызды уақытында алып тұрамыз. Қазіргі уақытта бизнес пен билік арасындағы әріптестіктің нығаюына мемлекеттік деңгейде көңіл бөлініп жатыр. Соның арқасында кәсіпкерлердің қоғамдағы ықпалы артып келеді. Мәселен, Атамекен жеке кәсіпорны өткен жылы 17 миллион теңге таза табыс тауыпты. Бұл мемлекеттік тапсырысының арқасында қол жеткен жетістік. Былтыр оннағы 2 жыл бойы осы бүкіл Ақсу қаласының мектептерінің формасын тіктік. Мынандай үлгімен қыздарға тіктік. Ер балаларға мынандай үлгімен тіктік. Сол енді мемлекеттік тапсырыспен жұмыс істегенмен сосын енді табыста болып жатыр. Билік пен бизнестің үндестік арқасында әлеуметтік сала дамиды. Ұрпақ тәрбиелеу ісінің бұрынғы маманы Қаламқас Әленова халықтың әсіресе аз қамтылған отбасылардың мүддесін әрдайым жоғары қояды. Жұмыс орындарын аша отырып, ол кісі қайырымдылықпен де айналысады. 2 жыл бойы осы Парыс номинациясының лауреаты, жыл сайынғы өтетін қамқорлық, мектепке жол картасының акцияларының белсенді қатысушысы. Ақсуда өндіріспен қатар жеке кәсіпкерлікте қанат жайып келеді. Бұл қарапайым тұрғындардың шағын шаһарды дамытуға деген құлшынысы мен ұмтылысының жемісі. Болат Амабаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.